алаш мүшелері, алаштың жәнегі жетекшілері біреуі мысалы коммунистермен одақ құру деп ойлайды. Солар арқылы тәуелсіздік алуға болатын шығар. Ол да дұрыс. Біреулер басмашылар қозғалысы арқылы, мысалы қарулы көтеріліс арқылы жәнегі жасауға болатын шығар деп ойлайды. Ол да ұлт азаттық қозғалысы қойды, басмашылар. Ал Шоқай мысалы шетелге барып ұлт азаттық және ұлттың азаттығы үшін күресем деп ойлады мысалы. Сондықтан ойы үшін оны кінәлауға болмайды. Әрқайсының өзінің жолы бар. Жәнегі қазір біз мәселені қалай қоюымыз керек? Ол неге кетіп қалды деп емес. Кетіп қалса 37 жылы, 38 жылы кететін еді. Атылып кететін еді болды. Оны тіпті бар ғой, соттап та жатпайды, атып тастайды. Одан кейін біз ол кісіні тізімге қосамыз. Солай және қаза тапқандардың бостандық үшін. Ал оның есесіне оның бүкіл Европаға қазақтардың тәуелсіздік үшін күресіп жатқанын, олардың езгілікке ұшырағанын, олардың тілін құрып батқанын, тағы басқасын кім шығарар еді? Сондықтан көрдіңіз бе, бұлай мәселе қойып түсінбеушілік. Шоқай болашағын Европада жүріп күрес жүргіземін деп көрді. Басқалар мысалы не де болса осы жерде күресеміз деді.